Ашқалан газетінің ұжымы өздеріне қатысты сотты шенеуніктердің тапсырысына болай. Күдікті ретінде Шығыс Қазақстан облысының әкімі Бердібек Сапарбаев аталады. Ең бірінші жаңағы біздің ойымызға күдік келтіретін осы газетке тапсырыс бергендердің ішінде біз мына екі әкімді атағымыз келеді. Ол біріншіден Шығыс Қазақстан облысының әкімі Бердібек Сапарбаев. Ол әрине Сапарбаев ондай құдіретті емес, жалғыз өзі ондай мәселені шешетін. Әрине Астана жақпен келіседі, әрине Алматы қаласының әкімімен келіседі, Есімовпен. Сондықтан бұл жерде тікелей Есімовтың да қатысы бар, Астанадағы үлкен басшылардың да қатысы бар. Бұдан бұрын Ашқалан газетінде «Хозяин Восточного Казахстана» атты мақала жарық көрген болатын. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевты сынға алған мақалаға жауап ретінде әкім редакцияға хат жіберген. Жазылған жайды теріске шығаруды талап еткен хатты әкім арнамысына нұсқан келді деп жазған. Кешірім сұрамаған жағдайда сотқа беретінін де ескерткен. Алайда Бердібек Мәшбекұлының Ашқалаңының сотпен жабылуына қатысы бар жоғы біз үшін жұмбақ күйінде қала берді. Қоңырау шалғанымызда шенеунік іссапарда болып шықты. Қазақстанда сөз бостандығы қысымға ұшырап жатыр деген кезекті баспасөз мәслихатына қатысушылар жаппай жабылған оппозициялық басылымдардың үкімі ақордадан айтылғанына сенімді. Понятно, что за этим стоит. Бұның артында саяси режимнің басты бағыты тұрғаны түсінікті. Газетті жабумен бұрнағыдай министрлік емес әкімдердің деңгейінде айналысуды олар өте құйтырқы әдістеп бағалап, соған мәз болып отыр. Яғни бұл олардың пікірінше қоғам мен шетелдің алдында либералды көрінуге мүмкіндік береді. Алайда көрсеткіштерге қарасақ, олардың қателескенін көреміз. И претензиями к ним. Қазір Ашқалан газетінің үстінен қозғалған әкімшілік сот процестері өтуде. Бірінші сот сатысының шешімімен басылым айыппұл арқалап және 3 айға жабылған болатын. Газет ұжымы жуырда өтуі тиіс апелляциялық алқа отырысында да ол шешім өзгермейді деп болжайды.